Құрметті Назарбаев зияткерлік мектебінің ұстаздар мен оқушылары және ата-аналары, сіздерді 1 қыркүйек білім күнімен және жаңа оқу жылының басталуымен шын жүректен құттықтаймын. Құрметті шәкірттер, жаңа оқу жылында білім нәрімен сусындап, білік дағдыларыңызды дамытып, пәндік олимпиадалар мен ғылыми жобалардан жүлдегер атанып, мектебіміздің абыройын асқақтатып, биік белестерден көріне беріңіздер. Баршаңызға толағай табыс, сәттілік тілеймін. Уважаемые коллеги, родители, дорогие ученики, поздравляю вас с новым учебным годом. К сожалению, в связи со сложившимися обстоятельствами в мире, в стране, нам приходится проводить занятия в онлайн-формате. Для того, чтобы учащиеся получили качественные знания в комфортных условиях, страна, АО, администрация школы делает все возможное, ведет учет условий, при котором будут проводиться занятия. Учителя пополняют знания ИКТ, участвуя на различных семинарах, тренингах. Уважаемые родители, дорогие учащиеся, я надеюсь, что благодаря высокой гражданской ответственности и высокому самосознанию мы преодолеем все трудности, возникшиеся сейчас, и в ближайшее время вернемся в нашу любимую школу, чтобы проводить занятия в просторных светлых классах. Удачи в новом учебном году! Добро пожаловать в мир знаний. Бар бақыттың бастауы білім болар білсеңіз. Армандардың асқары көкейіңізге әлсеңіз. Қазақ елі мәңгілік, самғай бермек егерсіз, біліммен үлес қоссаңыз мақсаттарға жетерсіз. Білім алған өскелең, болашақ сенің қолыңда. Ақ жол деймін жас ұрпақ. Білім қалым жолында. Құрметті еліміздің болашағы жастарға білім беріп отырған әріптес ұстаздар, ата-аналар және оқушылар. Сіздерді бүгінгі білім күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Құрметті Назарбаев зияткерлік мектебінің ұстаздары және оқушылары, барлықтарыңызды жаңа оқу жылын басталуымен құттықтаймын. Бұл оқу жылы оқу үдерісіне жаңа шақырту тастап отыр. Ол қашықтықтан оқыту. Әлемдегі сарапшылар білім сапасына алаңдай отырып, қашықтықтан оқыту вирустарына қауіпті болуы мүмкін деген болжам жасап отыр. Бірақ біз басын бәйгеге тіккен алаш ардақтылар ұрпағы болғандықтан қашықтықтан оқытудың тек зиян емес пайдалы жақтарын көре отырып, білім сапасын одан ары арттырамыз деген сенімдемін. Барлықтарыңызға сәттілік. Dear students, parents, colleagues, and other staff of the school, allow me to congratulate you on the beginning of the new academic year. And I would like to welcome our 7th graders. I wish you good luck on your journey. And for those returning to our school, we are glad to have you back. This year has been very difficult to us due to the pandemic. And my heart goes out to all of you who lost your loved ones. Be strong, this pandemic will pass. And I wish everyone health and success. I am certain that this new academic year will become a year of amazing discoveries and outstanding achievements.